Сайлаудың әділ әрі ашық өтуін әр учаскедегі байқаушылар назарда ұстап отыр. Олар таңғы сағат 7:00-ден сайлау учаскесі ресми жабылғанға дейін қадағалайтын болады. Құқық бұзушылықтар анықталған жағдайда акт толтырылып, бейне және фото дәлелдемелер жасалады. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханасында орналасқан нөмірі 586 сайлау учаскесінде 1365 адам дауыс бермек. Тәуелсіз байқаушылардың айтуынша, осы уақытқа дейін бұл учаскеде заң бұзушылық фактілері тіркелген жоқ. 586 сайлау учаскесінде өз жұмысын сағат 6-та бастаған, уақытында ашылған, уақытында сайлау орналарына нөрлер қойылған. Бәрі ойдағыдай, қатты мен ескертілер жоқ, бәрі уақытымен санитарлық нормалар бәрі орындалып жатыр. Биылғы жылы сайлау үрдісі ерекше болып жатыр. Бүкіл сайлаушыларға жеке қорғау құралдары беріп жатыр, маскалар, жеке қаламдардан беріп жатыр. Сағат 8-ге дейін осында боламыз, сосын сайлаудың өткен нәтижесін күтіп, хаттамасына дейін күтеміз.